быть или не быть? Пусть сам решает. Пусть сам решает? Конечно. Быть! Быть! 97 тысяч тенге! Интуиция и счастливый случай. Вот залог успеха нашего шоу. Удачная сделка. В пятницу в 18:00 на телеканале «Хабар». Енді керемет сәтке кезек жетті, Алан, сізді ортаға шақырым келеді, келіңіз. Наконец-то отырдық. Иә, қалыңыз қалай? Күшті. Әйтеуір қыздар мен жігіттер ортаға келсе, қорқатын болдық, ертең көз тиіп кетіп, мына жерде тағы да ұрысып қала ма, керісіп қала ма деп. Әйтеуір әрбіреуінің қасына келіп жұбату деген менің басты жұмысым айналған секілді, иә? Енді не істейміз енді? Енді не істейміз енді? Түсіністік пе, қараймыз? Иә, түсінеміз. Көз өтпесін, сөз өтпесін, сіздерге өте жарасымды жұпсыздар. Илигай келді бүгін бізге. Келіңіз ортаға. Анау, саған. Келмей қотырай. Сәлеметсіз бе, қалайсыз? Жақсы, саламатсыз ба. Не нәрсе алып келгенсіз бір-бірлеріңізге? Біз осындай нәрселермен қуантамыз. Наун, тамақтандырады мен пастайын осындайларын. Тәтті жұп, тәттілермен қуантады екен. Әйтеуір кейін жаңа артық салмақ қосып, мына жерге сыймай қалып жүрмеңіздер. Жоқ, нормально. Күнде тәтті беріп. Біз Ерболға жазылайық деп отырық спорт залға. Иә? Ақерке? Ақерке мен Ерболға. Жеңілдік бердіңіздер ма, скидка деген сияқты. Егер де жұп-жұп болып келетін болсаңыздар, біз сіздерге 10% жеңілдік береміз деп мына жерде. Примерно солайды. Ханым, негізі өзім қуанып отырмын, себебі осы 1 июньнен бастап, я осы жаттықтыру залдары жұмыс жасап жатыр екен. Ербол үшін қуаныштымын. Әрине, біздің өзіміздің қатысушыларға жеңілдік міндетті түрде болады деп қазір айтып алып, кейін Ербол не істеп жүрсің деп айтасың. Иә, тағы да осы мына жерде жылап отырсың. Жоқ, ондай емес. Ербол өте шедірі жігіт, мәрт жігіт. Міндетті түрде жасап береді өзіміздің қатысушыларға. Так что жазылыңыздар. Болды. Айтсаң болды ғой. Болды, енді сіздерге көшсек. Алдында мына жерде ойын ойнадыңыздар, сыйлық жасадыңыз, Илигайға әдемі гүл сыйладыңыз. Жалпы осы демалыс күнді, уақытты қалай өткізіп жүрсіздер? Енді қазір көпшілік жаңа адамдар жұмысқа шығып жатыр, көп жерлер ашылып жатыр. Алдында карантин кезде кафе де жабық, басқасы да жабық, мүмкіндік болмады. Қазір енді қалай өтіп жатыр уақыттарыңыз? Қазір керемет, жақсы. Сон ойлаймын да кейде, мен не үшін мен карантинде бүйтіп істедім деп. Қайта айта ойлай беремін сонша. Бірақ қазір күшті, кездесеміз. Ұмытылған зат қой оны. Бірақ енді мен өзім ойым ғой, типа, ай деп күнде всегда ойлаймын. Бірақ күшті өтіп жатыр. Өте прям андай бір сериалдағы сияқты шығар. Иә, маған әріптестер айтып жатыр, кездесуде түсірілген видео бар екен, иә, экранға назар салсақ. Я знаю, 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 как ты мне дорога. Я пьяный, яный, яный, яный вновь до утра. Опять уйдешь, похоже, навсегда. Я пьяный. Еркелеп жүреді екен. Негізі видеоға өте жақсы түсесіздер. Фотогеничный дейді ма, әдемі жарасып тұрсыздар. Да, фотогеничный. Иә. Өткенде әйтеуір бір сұрақ қойсам, қалай еркелетесіздер деп, енді бүгін Назерке де бізді қуантты, солнышко деп айтты деп. Үміткер болса да еркелетіп атыр екен, енді керемет нәрсе. Сіздер бір-бірлеріңізді қалай еркелетесіздер? Ұялы телефонға қалай сақтадыңыздар? Басында былай еркелетіп айтатын, просто Илигай деп айтатын, соңы Илигай деген слишком ұзын болып кетті да. Иляш деп айтатын болдым. Соңын Илич деп жазам кейде. А қазір Балапаным деп еркелетем. Сол макарон деген бар. Енді Илигайдың андай өлеңі бар да, жаңа макаронға түсірген шы. Макарон, макарон деп. Соны макарон деп ат қойып алдым. Жоқ, еще мен жақсы көремін ғой макароны, пирожные. Иә, макарон. Тәттілер жақсы көресіз, иә? Иә. Тәттіміз ғой. Сіз қалай атайсыз Аланды? Алан просто. Иә. Неге? Неге жай ғана Алан? Білмеймін, ұялам басқа. Ұяламын? Иә. Ұялатын несі бар сіздің жақыныңыз ғой, сүйіктіңіз. Жоқ, нормально Алан деп айта берсін. Әйтпесе андай еркелеген бір сөздер бір қызық сияқты негізі. Жоқ, енді бізге қазір айтпасаңыздар да өзара мүмкін бір айтқан жарасатын сияқты жалпы. Ондай ойлаған жоқ.
ойланып көрем. Ойланады, ойланасың ғой. Ұялы телефонда да дәл солай жазылған. Я Ильяш деп тұр менде, жүрек тұр сонымен. Сізде жайған алан деп тұр ма? Алан, алан екі, алан ғой. Әлде ол жаз сияқты алан қалауылым деп жазылып тұр ма? Ол жаз? Елігай, қош келдің. Анна ханым, не ғой? Жаңа өлең, Мерейдің өлеңі. Соны айтайын дегем. Я. Кстати, я айты сай. Мына біздің Мерейдің өлеңі жаңа қатты ұнағаннан кейін видеоға қойған ғой Мерейдің рұқсатымен. Қандай керемет. Күшті өлең. Тыңдаңыздар. Күшті. Бізге әдеттегідей жаңағы үміткерлер келіп өз өнерлерін көрсетуші еді. Өзіміздің де керемет қыздар жігіттер бар. Сондықтан бағдарламалардың бірінде орындап берсеңіз ортаға шығып, е? Иә. Қазір демей қояқ, өзінің арнайы тұсау кесері болатын шығар, я, ресми түрде әдемі әнді тыңдап, билеп деген сияқты. Сонымен тағы да қандай ойлар, жоспарларыңыз бар? Жоспар болғанда, біздің күніміз күнде қызықты деді негіз. Каждый сағат, каждый ситуация. Одан мынандай болды, Инстаграмнан жіберді да бір видео. Моя первая учительница была снохой, моя снохой деп тұр да, енді орысша. Жаңа Қырғызстанда интервью алған ғой. Мен снаха деген свекровь деп ойлап қаппын да. Айтамыз, ты че, замужем бола деймін, вот күйеуде болдың ба деймін, бұл жыртылады кірті, бірінші класта қайдағы күйеу деп. Сосын күліп алдық бір сол кезде. Кеше ма? Кеше де. Иә? Сол. Айтар ойыңыз бар ма? Елігай, сәлем. Жалпы жаңа көріп қалғанда екеуміз бір ұқсас киініп қалыппыз деп бір бірімізге комплимент айтып, жалпы осы жұпқа риза болатын, басқа өзге жұптарға қарағанда тез-тез бір шешім қабылдап, майысып отырған жоқ, анам мынау деп отырған жоқ, бірден я жоқ айтты, бірден жұп бол, бұйыртса жұп болайын деп жатырсыңдар. Бірақ мен мынандай мәселе болатын, Елігай келген кезде мен өз басым сұрақ қойдым, әншілігіңді жалғастырасың ба дегенде Елігай иә деді, бірақ алан мен қарсымын деді. Бірақ осы мәселе қалай шешіліп жатыр? Демек сендер жүріп жатқаннан кейін бір үйленетін отбасылық бұл өмірге қадам басатындай жүріп жатсыңдар ғой. Қандай шешім болды? Елігай ән айтатын болды ма, немесе болды сен алан үшін қоясың ба? Мынандай нәрсе болды, нәрсе. Басында мен қарсы болдым. Одан кейін уақыт өте келе ойландым. Мүмкін айтса айта берсін деген сияқты. Сосын айтса айта берсін болып кетті. Негізі мен де өнерге кішкене кірейін деп жатырмын, қайтадан келейін деп жатырмын, өлеңдер жазып жатырмын. Сосын өзім де ойладым, бұл қыз да енді өлең айтады ғой, егер мен бір нәрсені шектеп қойсам, ол өзіне жабылып қалады да. Одан кейін ойладым, өзің жақсы көрген нәрсесін істесін деп. Сол. Рахмет, енді ән демекші өнерге өте жақынсыздар ғой. Алдында да бір шығармашылыққа сіздерге ойын әзірлеген едік. Бүгінде дайынбыз. Ортаға шықсаңыздар, тосын сыйымыз бар. Қазір аз ойын ойнайтын болдық па? Ортаға шығыңыздар, микрофон бере саласыздар ма екеуіне? Қажетті құралдарды, дүниелерді әкеліп берсеңіз. Жаным ашын. Қызыл микрофон бар ма? Иә. Сізге бұл тәттілер. Алан кішкене былай қарай тұрсаңыз, енді жақындап тұрыңыз, қасында тұрыңыз, қасында. Мына жерге тұру керек қой да. Біздегі тапсырмам мынандай, сіздер екеулеріңіз ән орындауларыңыз керек. Жалпы караокеде жүргенде елестетіп көріңіздер өздеріңізді, иә, екі микрофон, екеулеріңізді ән саласыздар. Тәттілерді сіз кеңіз-кеңіз. Біліп тұр не екен. Не ол? Екеуі бір ерекше ән айту керек. Ты че, брат? Электрошокер. Мен ана видеода көретін YouTube-та соң ойлап, мә, тағайық, тағайық. Мен ұстап тұрайын. Жоқ, басқа жаққа ойлама, қой. Бұл біздің әріптесіміз, көмекшіміз, қазіргі таңда қазір көмектеседі, ассистент ретінде. Бекі. Не ол? Не ол? Бас жердің ғой, брат, не ақа қойшы? Абайлаңдар, әлі бастаған жоқпыз біз. Бұл не ақа қойшы, брат? Мына жерде дірілдеп жатпасын қазір, алаң ойнаймыз деп. Жоқ, былай тапсырма мынандай, сіздерге қазір ән көрсетіледі, сөздері, иә, сол әнді сіздер орындауларыңыз керек. Сізге енді керек кезде электрошокерді қолданамыз, бірақ енді сіз ер азамат болғаннан кейін барынша енді сыр бермеуге тырысасыз, енді жерде жатып қалмаңыз еденге. Сіздің тапсырмаңыз тәттіге құмармын деп айттыңыз ғой. Енді тәттіні аласыз, жейсіз, жей отырып ән орындайсыз, бірақ екеулеріңіз бірге орындайсыздар. Түсінікті ма? Иә, түсінікті. Түсінікті. Шынымен ма? Әріптестер, иә. Білесің, аузына салғасын. Дайынсыздар ма, Елігай? Біреуі салса ғой. Сіз екеуін. Қызығы сол ма? Қызығы сол. Қызығы сол. Иә, Елігай. Кеттік микрофонды. Алдыңыздар дайын ғой, иә? Сізге көріне ма? Қалай ыңғайлы тұрып алыңыздаршы, мына камераға көрінетіндей қалып. Ал кеттік көрейік.
Why should no red my blood and no sleeping? You want your trip, it's all creeping. Oh, rope. Criminal. But no need for you, don't say that you are pleased. I do all the same way. I'm going to my soul, so cynical. Wrong guy, just a good enough guy. Cheers on all this bro. I'm the bad type, make your mama sad type. Take your mother for good type, my seducing bad type. I'm the bad guy. Дико! I'm the bad guy. Енді, Бека, сіз енді кішкене біздің қатысушыларды аяп, е, бізге әлі керек. Көзіне жас шығып кетті, көрдің ба? Да-да. Дайынбыз ба? Еще что ли? Да, әлі. Давай, тұр, қайттан айт. Кішкене былай қарай бұрылып, е? Бека, давай мен алғалыма. Ауыссақ, ауыссақ, е. Наған тоғып Точно. Дайын болсаңыздар? Мәу, қиын екен негізінде. Ладно, кеттік. Енді дайын болсаңыздар, е? Дайын болсаңыздар, бастайық. Кеттік екінші ән. Мәу, ең жақсы көретін өлемісіңіздер. Сонымен білемін әркімнің таңдау бар, ал менде арман бар. Солай де білемін сенің де таңдауың бар, сенде арман бар. Сен менен татай, сен құлағанда тай, болмайды олай. Білмейм кім қандай, әрдан мендік жүректі. Ай, неге бәріміз? Неге бәріміз? Мүмкін күн шыққанға дейін бірге күте тұрамыз. Неге бәріміз? Неге бәріміз? Мүмкін күн шыққанға дейін бірге күте тұрамыз. Ойлағай мекендерге бар деп, ол мен кеткен еді үйлеріне тарды. Енді қараман терезені, алаңдамай-май, іштен келмесе де қысымды бағы. Оны байқамайым, қиялмен теңесе де, көр алмаған сайын алыстайым не кесе мен, сен іштайындағын шайынды кесе мен. Сонымен бірмін арқам бәрі ойдағдай, бірмі оңға. Бәрі ойдағдай. Мә, көзіне жасы шығып кетті ғой. Берілмейім, оңай деп атырет, қолы қызарып кетті. Енді шыдаңыз, бізде тағы да бір ән қалды. Ладно, кеттік. Шокер, сіз айтып көрейік, Бека. О, рахмет. Можна без чуфотин сөз? Ай, әбден қинадық қой. Возьмите. Бека, рахмет екен сізге. Енді екеуін қинамай, әдемі қатты орып тұр ба? Жаман екен оған. Еші Бек ағын, не ғо? Бәле ғонан, несін? Несіш болтын көріп тұрда қайтар-қайтар. Жарайт, үшінші әніміз дайын болса, қосып берсеңіздер экранға. Екеу әдемілеп тұр, айтып берсе. Кет бәрі жедейміз. Thank you.
келбетіңе тамсана, жолыз бұсын аймасың, бар соғырды ән саған, қалықты ған аймасың. Салдың аты әнімде, аралай мүнгі бақы, сүйдім сені жаныме, жылайсың балдаты. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым. Арманы талайдың бағыма балаймын, мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым. Арманы талайдың бағыма балаймын, мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Аралда елесі жалтаңдаған көзіңде, махаббаттың кемесі араласам өзіңмен. Келбетіңе тамсана, жұлдыз бұсың аймысың, бар сұлулық ән саған, қылықтаған аймысың. Аспанға жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым. Арманы талайдың бағыма балаймын, мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым. Арманы талайдың бағыма балаймын, мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Орында ұнады ма? Қаттыра қол соқ қойсаңыздаршы. Осы жұп келсе, біз кәдімде риза болып, мына жерде мәз болып, ешкіммен ұрыспай, әдемілеп отырамыз. Тойға барғыларымыз келіп кетті біздің де, иә? Тойға барғымыз келіп тұр ғой, иә? Құдай қаласа, болашақта. Алан, тойға барғымыз келіп тұр. Түсіндің ба? Бірінші енді жұп болайын. Енді өздеріңіз білесіздер ғой, қазақ эстрадасында болсын, шетелде болсын, жұп-жұп болып ән айтатын дуэттер жалпы өте көп. Қыздар, жігіттер, кейде ерлі-зайыптылар дуэт болып кетіп жатады. Сіздер неге бірге жазбасқа, бізді неге қуантпасқа осы жерге ортаға келіп, ән орындап берсеңіздер керемет емес пе? Сіз біздің бүкіл жоспарымызды бұзып тастадыңыз ғой деді қалды. Иә. Біз мен қазір өлең жазып жатырмын Елігай екеумізге. Сол өлеңді жазып, одан кейін осы студияда айтамыз. Қандай жанрда? Қандай жанр, қандай бағыт, қай тілде? Қазақ тілінде және жаңаша уақытта. Бұндай тойск емес енді жаңағы. Басқаша жаңа шығып отқан стильдер бар, қазір сондай бағытта айтылады. Сол текст жазып отырым, қазір бітіп қалдым уже. Өзіңіз жазып жатсыз ба? Мүмкін Елігайды қосып, кішкене ой пікірін біліп. Алан күшті жазады, иә. Мен көрсетемін Елігайға, потом ол өзі мотив құрайды соған. Сен үш жерде осылай айтасың, мен былай айтамын. Бұл сіздің туындыңыз бір арнау бола ма, жоқ әлде жалпы махаббат туралы, ғашықтар туралы, не туралы жалпы? Бұл Елігай екеуміздің арамыздағы сезімдердің бір андай ұшқыны деген сияқты нәрсе ғой. Сол сондай болады, махаббат туралы болады, екі жас туралы. Енді алла бұйырса оның аяқталуына, толыққанды бітуіне қанша уақыт керек? Бір аптадай кетеді. Бір апта? Бір апта болғанда 4-5 күндей. Иә, 4-5 күннен кейін аяқталса, енді келесі бір аптадан кейін дейікті. Күтейік, егерде өңдеуі музыкалық жаңағы барлығы дұрыс болатын болса, осы жерде орындап берсеңіздер, біз қуанып қаламыз. Әрине, орындап береміз, иә. Бұдан бөлек, өздеріңіз енді байқап жүрген шығарсыздар, үміткерлер келген кезде, немесе таныстық жалғасын тауып жатқан кезде бір-бірлерінің туыстарымен, ата-аналарымен таныстырып жатады. Сіздерде? Бізде мама білет, жаңағы WhatsApp-та, видеода мамаларымыз сөйлескен болатын. Өздері сөйлесті ма?
Жоқ, біз Илігай кем сөйлесіп атқан кезде, мамамен таныстырайын ба деп осылай көрсеткен кезде, Илігайды мамасымен таныстырған болатын. Я, екеміз мамаларымыз бір-бірінмен таныстырды. Онлайн танысу ма? Я, екеуі сосын бір-бірін. Аудио жіберіп таныстырды. Құдағай деп қояды анаяқта. Мамам, я құдағай деп қояды сонымен. Сол, пока солай болатыр. Жарайды, жақсы. Енді ол таныстық ары қарай. Қандай қызықтарға толы болмақ аналары не деп айтты, оны жарнамадан кейін білетін боламыз. Одан кейін бізге ортаға Наргиз бен Руслан қосылатын болады. Ол мәселе қалай шешілмек, арнадан алыс кетпеңіздер. Жарнамадан кейін студияға қайта оралдық. Біз жалғастырамыз. Ортада Алан мен Илігай және керемет орындау болды. Үш ән орындап берген болатын. Қинап-қинап айтқыздық, бірақ кішкене. Өздеріңізге қалай, көңіліңізден шықты ма? Иә. Yeah. Ой емес бірақ, ә? Мен ойламадым, электрошок қалып біледі деп. Шын. Мен чупа-чупсы шығарды деп ойладым, максимум, бірақ электрошок қалып кегіз мәне бейді. Ауырат кен негіз, қатты ауырат кен. Бейді шымшы жүріп шықты. Жаңайында айтып қалдыңыз, анналарымыз танысты дедіңіздер, онлайн. Жалпы онлайн танысу деген бір түрлі естілер екен. Қалай өтті? Мынандай болды. Біз аудио жазып жіберіп бір-бірімізбен сөйлесіп отқанбыз, мамам сөйлеп қалды жаңында. Сен кіммен сөйлесіп жатырсың деді, Илігаймен сөйлесіп жатырмын дедім. Сен қайсы деп, сөйлесіп па дедім. Содан кейін иә, сөйлесесіз ба дедім, иә деді да аудио жіберді. Содан кейін Илігай барып мамасына айтып, мама екеуі бір-бірімен қазір сөйлесті біздің инстаграмымызда. Сонымен сол. Не деп сұрап жатыр бір-бірінен? Енді болашақта құдағай болайық деп қояды. Иә, әрине, құдай қаласа деп бір-бірімен сөйлесіп жатыр. Сол. Күлкілі негізі бүйтіп қарсы. Иә, мен артта күліп жүрмін, алан күліп жүр артында. Енді танысуға мүмкіндік туатын шығар енді. Жеке бір-бірлеріңізбен отырып, танысып, мүмкін осы студияға шақырып қаларымыз екеуін. Мүмкін, иә. Қалай қарайсыздар? Ол кісілер жалпы осындай танымалдылық деп айтып жатамыз ғой енді, сіздер күнделікті эфирге шығып жүргеннен кейін көпшілік тани бастап жатыр сіздерді, иә, инстаграмда оқырмандарыңыз көбейіп жатыр. Енді сіздің ата-аналарыңыздың көзқарасы, егер де мысалы біз ол кісілерді осы жерге шақыратын болсақ, келісе ме? Мен мамам келіспейтін шығар, өйткені ол өте ялшақ адам өзі, иә. Ялшақ адам. Мен мамам білмеймін, мен айтып көрейін жаңағыдай. Айтуға тұрсам мен, келіңіздер. Иә, енді. Айтып көріңіздер, иә? Иә, айтып көрейік, иә. Болып жатса. Бірақ мен мамам да сондай публикаға жоқ кісі да, қатты андай камера дегендерді онша жақтырта бермейді, сондықтан сұрап көрейін. Бірақ иә десе келеді әрине. Жалпы екеуміздің мамамыз да ұқсас, өміріміз де ұқсас. Иә. Енді біз сіздерді бүгін көріп өте қатты қуанып қалдық. Жаңа көріп жатырмын ғой, қатысушылар да сіздерді өте қатты жақсы көреді екен. Өздеріңіздің жұптарыңызды, ол жаста сәлемдемесін ар жағында отырып, сәлемдемесін жолдап жатыр, жақсы жұпсыздар деп, иә, дұрыс түсіндім ғой, иә, сіздің көрсеткеніңізді. Сондықтан ұзағынан болсын, осылай бізді қуантып жүре беріңіздер. Енді ала сәтін салса, аналарыңыз келісіп жатса келуге, біз танысуға әрине міндетті түрде қуанатын боламыз. Әрине. Бас тартпаймыз. Рахмет үлкен Илігай келгеніңізге. Енді қатты ренжей қоймаңыз сіздің жігітіңізге. Жаңа қатты тиісіп қалдық қой. Бека, енді сөйлесерсіз шыққан кезде, иә? Бекамен сөйлесеміз, отдельный разговор. Жақсы, сізді шығарып салайық, көп рахмет. Рахмет.